Elimizin solтүстігінде қала маңындағы ауылдарға қатынайтын электр пойыздары тоқтап қалды деп халық наразылыққа шықты. Әсіресе ауылды жерлерде жұмыстың жоқтығынан облыс орталығында нәпақасын тауып жүрген жұрт пойыз тоқтағалы қалаға қатынау тіпті қиындады деп ашулы. Людмила Нетишина ем қабылдап жүрген науқас күйеуін ертесімен ауруханаға жеткізу үшін Петропавлға электр пойызымен қатынап тұрған. Жаңа жылдың алғашқы күнінен бастап таңертең жүретін темір жол көлігі тоқтады дегенді естіп шағымданған жеріміз қалмады дейді. Қазір электр пойызы тоқтап, орнына автобусты жібергенімен халық бұған наразы дейді. Вот сейчас весна начнется. Автобус ауылға кіре алмаса, балаларымыз жұмыстан оқудан қалады. Есіл тасығанда қалаға баратын жолды су басады, сонда автобустан да айырылып қаламыз ғой. Қала іргесіндегі ауыл тұрғындары облыс орталығына университетке оқуға, жұмыстарына жетуге өте ыңғайлы болған дейді. Енді Петропавлдан таңертең, ал кейін қарай қалаға кешкі уақытта ғана жүретін темір жол көлігі тіптен тиімсіз екенін айтып шағымданады. Сөздерінше автобус жіберіп, екі есеге шығынданып отыр дейді. Қала маңындағы Кондратовка, Мамлютканың көп тұрғындары қалада жұмыс істейді. Одан да таңертең қалаға баратын етіп, электр пойызын қалдырса сол да жетеді. Автобус керек емес. Ақжағалар Есілкөл Петропавл мен Петухово Петропавл бағытындағы электр пойызы бұрын күніне 4 рет жүрген дейді. Енді Ресей темір жолы өз пойыздарын жіберуден бас тартқан. Тек Қазақстан темір жолы мен келіссөздердің арқасында ең болмағанда 2 рет жүретіндей қылдық дейді. Если это необходимость будет в утреннем приезде. Таңертең Петропавлдан шығатын электр пойызында жолаушылар аз болса, керісінше қалаға таңертең жіберіп, кешкі уақытта Петропавлдан шығатындай жасап көреміз. Соған сәйкес кестені өзгертуге болады. Петропавл станциясы Ресей темір жолына тиесілі. Ақжағалардың сөзінше бұл бағыттар сол жақтағы басшылыққа тиімсіз болғандықтан алып тасталынған. Ал Есілкөл мен Петухово бекеттерінің таңертең Петропавл қатынайтын жолда 14 ауыл бар екен. Барлығына да Петропавлға ертесімен жүретін электр пойыздарының кестесі тиімді дейді тұрғындар. Руслан Құсайынов, Райымбек Бегужаев, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.